Тойға шақыру. Жүрекпіз дайын болар сынақ келсе тос. Құсман, Тоғжан. Біз бір жүрекпіз. Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда, жекжат, нағашы, жиен, бөлелер, дос жарандар, сыныптастар, ұжымдастар, көршілер. Нәр алған. Сіздерді ұлымыз Құсман мен келініміз Тоғжанның үйлену тойына арналған дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 23 наурыз 2024 жыл сағат 18.00-де басталады. Жүрегің. Мекен жайымыз: Зайсан қаласы, Батыр мейрамханасы. Той иелері: Ерболат, Сағдат. Келіңіздер, қуанышымыздың қадірлі қонағы болыңыздар.